Атырауда адамдардың еңбегін қанаған алаяқ директор 3,5 жылға сотталды. Қауіпсіздік қызметіне жауапты серіктестік былтыр 58 жергілікті тұрғынды күзетші ретінде жұмысқа қабылдаған, оларға көлік нысандарын бақылау тапсырылған. Алайда 2 айлап жалақысын бермеген. Осылайша директордың еңбеккерлер алдындағы қарызы 9 миллион теңгеден асып кеткен. Серіктестік директорының заңсыз әрекетіне қатысты прокуратураның араласуымен қылмыстық іс қозғалып, күдікті толықтай кінәлі деп танылды. Сот директорға жәбірленушілерге келтірілген залалды өтеуді міндеттеді.